19-шы әсір Қарақалпақ классик әдебиятының ең белгілі уәкілерінің бірі Әжінияз Қосыбайұлы. Дүрітушілігінде өз дәуірінің прогрессив идеяларын жүзеге шығарды. Анық тұрмыс хақиқатлығына шебер құрылған поэтикалық образларды өткір қалемі сезімтал ой-пікірлері менен тәсірлі сәулелендірді. Солықтан болса керек, халықтың мұңын арын жырлаған шайырдың жазған қосықларын бүткіл дүния тән алады. Шайырдың 200 жылығы ЮНЕСКО-ның халықаралық дәрежедегі белгіленетұғын юбилейлері қатарынан орын алғалығының өзі оның ұлы тұлға екенлігін және бір мәрте дәлелдейді. Кең көлемлі ляжлар республикамыз бойлап дауам етпекте. Әжінияз Қосыбайұлы 1824 жылы Мойнақ районының Қамысбөгет деген жерінде дүнияға келген. Ата-бабалары балықшылық, аңшылық һәм диханшылық пенен күн көрген. Әкесі Қосыбай шайыр һәм мерген адам сұпатында көзге түскен. Анасы Назира өз дәуірінің сөзге шешен ең ділуар хаял қызларының бірі болған. Сазын самал ядлап сөзін ел білген шайыр Әжінияз Қосыбайұлының дүрітушілігі терең философияға, терең манауятқа, терең хикметке бай. Оның 200 жылығын Бердаг атындағы Қарақалпақ мемлекеттік университетінің жәмәті де айрықша сән салтанатпен белгілеп өтпекте. Дәргай жәмәті ләжлардың дәстүрлі күнінде Мойнақ районына сапар шөлкелместірді. Адамзаттың бұл дүнияда жасау мақсеті әділатлы түрде күн кешіру. Бұл өмірдегі жақсы һәм жамалықлардың ақыбетін сезіну. Бұл шайыр лирикасының басты бағдары болды. Ләжға Түркия, Әзербайжан, Қырғызстан һәм Қазақстан мемлекеттерінен сондай-ақ республикамыздағы ілімпазлар, жазушы шайырлар Әжінияз Қосыбайұлының мақбарасында болып, оны және бір мәрте еске алды. Жалпы түрк дүниесі үшін жақсы күн болатат, бізді қырғыздарды айтып қойот, бүгінкіден қаншалық артты көстай алыстаған сайын түрк елдері ошончолық жақындайды дейді. Бүгінкі ұшу Әжінияз атаусындағы өтіп жатқан мәрекесі қырғыз елі үшін дағы айуағында чоң майрам болатат. Біз еле емес, қазақ, Қарақалпақ, башқа өзбек, жана башқа түрк, Әзербайжан, башқа түрк тілдерінің барына мындай бір жақсы күн болып отырады. Дегеніміз ошол біздің жалпы түрк елдеріне ортақ аталған Әжінияз Қосыбайұлының 200 жылдық мәрекесі екен. Эми Әжінияз Қосыбайұлы бұл жалпы эле Қарақалпақ елі үшін емес, жалпы түрк дүниесі үшін өзгөчө бір құндуу бір мааниси бар улу инсан. Анын чыгармаларында Қарақалпақ елі емес, жалпы түрк тілдүү элдердин болгон маселелери, алардын улуттук, дүйнөтаанымдык бардык маселелерин өзүнүн ырларында, косакларында чагылдырып берген деп айтсак болот. Ал Әжінияз атаның чыгармаларындағы айтылған ойлор, улуттың тағдыры, елдің мәселесі, бұл ошол Қарақалпақ елі емес, қазақ елінің дағы, қырғыз елінің де жалпы түрк тілді елдердің мәселесін мындай көтеріп шыққан ырлар, көтеріп шыққан қошоқтор қатары қарасақ болады. Әжінияз Қосыбайұлы дүнияны терең һәм өткір танып, Қарақалпақ халқының рухи дүниясын байуына үлкен үлес қосқан, әдебиетімізді тек қана ырғыжландырып қоймастан, қоңсылас халықларға да танытқан ұлы сөз зергері. Өзі жасаған дәуірде феодалдық қатынастықтар хүкім сүріп тұрған болса да, оның ақыл ойы бірнеше әсір алдыға ырғыжланып, бұл дүнияның көркі адам баласы деген гуманистік шешімге келгенлігі де оның ұлылығын көрсетіп береді. Мен Әжінияз'ы яратшылығыны, һәм де ирфан ве тәсәвіп бақымынан араштырдым. Ве оның Әхмед Ясафи хәзрәтлерінен гелен о ирфан, тәсәвіп, түрк тәсәвіп әдәбиятынын әсас yani meselelerini, esas problemlerini nece ehat ettiğini gördüm. Hacı Niyaz Türk dünyası için çok büyük ehemmiyetli bir şairdir. Çünkü onun yaratıcılığında Turan ideyasının ilk şartlarını görürük. Türk birliğinin ilk şartlarını görürük. Hacı Niyaz öz vətəninə, yurduna çox bağlı olan bir sənətkardır. Onun dərdi ilə ağlayan, sevinci ilə gülən, onun gözəlliklərini vəsf edən, insanlara tanıtan çox qüdrətli bir şairdir. Бұндан соң мималлар Әжіне шайыр жасап, дүрітушілік еткен Мойнақ районындағы жаңалануларды өз көзлеріменен тамашалау ымканиятына ие болды. Арал теңізі тарихы музейі. Бүгін бұл орын аралдың ескі өтмішін сөз етуші мұқаддес орын. Мойнақтың кең сұлу табиаты, флора һәм фауна дүниесі бойынша мағлұматлар алу ымканияты жаратылған. Әсіресе хүжетлі фильмде аралдың бір уақытлары толып тасқан уақытындағы көріністері, минеткеш халықтың балық аулауы, экспортқа шығаруы, инсанды еріксіз жігерлі
гүлдендіріп мақтаныш сезімлерін оятады. Бір уақытлары даурығы пүткіл дүнияға таралған үш сай порты толып тасқан аралды жүзген тоңлап бекіре, сыла, сазан балықларды аулаған кемелердің сынығы дұрыс кеулді біраз қабартады. Бірақ кеңлік, шексізлік, су табиат бұл көрініслер кеңлікті сағынып жасаушы айрым инсанлар күткен жанлы табиаттың пейзажы. Оннан инсан тәсірленбей тұрмайды. Сырт елі меймандардың тұңғыш рет мойнақты өз көздерімен көруі оларды айрықша рухландырды, тәсірлендірді. Арал теңізі бойынша Қазақстанлы ілімпаздың алып барып отырған жобасы ітібарымызды тартты. Бұл орында түркі халықтарының жазушы шайырларының бірлесуі, әсіресе Әжінияздың арал кеңліктерін жырлаған қосықтары хақында пікір алысулары ілаждың ахметін еліде байытты. Мойнақ районында сапарда болған жазушы шайырлар бүгін Әләждің екінші күнінде халықаралық ілеми-теориялық конференцияға жан болды. Бұл жерде Әжінияз дүрітушілігі бойынша тек қана қарақалпақ тілдерінде емес, ал түрк, қазақ, әзербайжан, һәм қырғыз тілдерінде баянатлар жасалмақта. Конференция Әжінияз дүрітушілігін сәулелендіруші кітаплардың көргізбесі менен басланды. Меймандар шайыр дүрітушілігін ізденуі тарихы, баспадан шыққан қонлы әдебиетлер, монографиялар, ілеми мақалалар һәм тезистер менен танысты, өзара пікір алысты. Ілеми теориялық конференцияның ашылу салтанатында Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің комитет басшылығы Тәжібая Романов қатынасып, Әжінияз шайырының дүрітушілігін бүткіл дүние халықтарына танытуда алып барылып отырған кең көлемді жұмыстар хақында сөз етті. Һәм келешекте Қарақалпақстанда әмелге асыратын жұмыстарға да тоқтап өтті. Шайырдың бізге һәр қилы темада жазған 150-ге жақын лирикалық қосықтары мирас болып қалды. Дүрітушілігінде философиялық, дидактикалық, мұхаббат темалары тереңнен ашылған сахра бүлбүлі, суырып салма айтыскер сыпатында да халық ядында мәңгі қалатығын шайырдың дүрітушілігі бойынша түрлі тілдерде баянатлар жасалды. Әжінияздың ижады бұл ұмым түркі әдебиатта жүді мұқташам, жүді мұхым орын егелейдіген бір ижад деп ойладым. Чүнкі Әжінияз фақат өзінің дәрдін емес, бәлкі Қарақалпақ мүлләтінің дәрдіні, қалбыдағы әлемлеріні, сұрулы дәмлеріні баян қылған бір әжайып ijodkordir. Shu e'tibordan bugungi anjumanda ishtirok etayotgan qardosh mamlakatlardan, deylik, Ozarbayjondan, Turkiyadan, Qirg'izistondan, Qozog'istondan kelgan ijodkorlarning qalbiga Ajiniyozning so'zi, Qarag'alpoqning so'zi sifatida yetib borgan. Va ikkinchi bir jihatda aytishim kerak, albatta bu gapni aytmasam bo'lmaydi, chunki biz o'sha mehmonlar bilan birgalikda Mo'ynoqqa bordik. Ajiniyoz buvamizni qabrlarini ziyorat etdik. Yo'l-yo'lakay Sulaymon Baqirg'oniy qabrlarni ziyorat etdik. Ajiniyozning bu bizga qoldirgan ma'naviy merosi har doim o'zimizga boqishga, o'zimizga nazar solishga undab turadigan ijod namunasi deb o'ylayman. Ajiniyozning murastarında ene temasi to'lib turgan bayqadimda boshqa aqindar sayoqto alday ene ata mekan el yurtdan sog'ingan, el yurt uchun aqti chinda aytam deb yurib qurmon bo'lgan odamlardan biri ekan. Ana bu degan bugungi kunda de o'shol odamlarning ideyalar aytilgan irlarindagi ene masalasi, ата мекенді сүйі мәселесі, чыншылдыққа үйренді, ақ ниет болу, өзіңдің ұлытыңдағы балылықтарды сақтай білу, аны даңғазалай білу, ел жұртқа жеткері білу, бұл Әжінияздың шығармашылығында кеңірек орын алған екен. Мұндай философиялы ақын Қарақалпақстан мемлекетінде жаша өткен. Әжінияз Қосыбайұлы қарақалпақ әдебиетінде лирика, эпикалық поэзияны рауаждандыру менен бірге айтыс жанрының да шебері дүрітушісі болып табылады. Оның қыз менеш менен айтысы шайырлар айтысының ең жақсы үлгісі болып қала береді. Әжінияз қарақалпақ поэзиясына шығыс поэзиясының көркемлік үлгілерін, поэтикалық дәстүрлерін, шығыс философиясының сырлы ібараларын алып кірген шайыр. Әжінияздың әсіресе отан тарифі әсірлер өтсе де халқымыздың жүрегінен орын алады. Сұрасаң елімді қожбан біздерден, қалпағы қазандай елдерім барды, қате шықса кешіріңдер сөздерден, Қытай қоңырат атлы елдерім барды. Бұл қосықта отан тарифі сонда айтып беріледі. Нәсеп еліміздің табиғи өзіншеліктері, географиялық өзіншеліктері, табиаты, ондан кейін халқымыздың үрп-әдет дәстүрлері, халқымыздың ұлылары,
қызлары, хар бірінің өзіне тән өзіншеліктері, әттегі ел басқарушы билерінің төрелігі, оннан кейін әттегі елімізде өсе тұғын хар бір шөпке шекем сондай бір үлкен мақтаныш бене жырланады. Қарақалпақ халқынамасы Әжінияз сөзіне дүретілген бардур, Әжінияздың ариясы, хиуалық сәудігім, текен алышнамасы, бір парихан басқада қосықлары шеберлік пенен атқарылды. Шайыр дүретушілігінен дүретілген қосықты тыңлаған инсанды еріксіз ойлар билеп алады. Сол дәуірдің нәпесін сезінеді.